достары, қайырлы күн құрметті ардагерлер, ұлттық қауіпсіздік органдарының қызметкерлері, арнайы келген қонақтар. Еңбек еткен ардагерлеріміздің салтын айқын байқалады. Күнді көрген аға ұрпақ бойға жігер беріп, бүгінге мақтаныш сезімін ұялататыны анық. Сондай ерекше құрметке ие болып, батылдық пен ақылдылықтың, қызметтік парызына деген шынайы адалдық пен тазалықтың айнасына айналып, бүгінгі ұрпаққа үлгі болған 44 жыл әскери қызметте болып, КАЗ-КСР мемлекеттік қауіпсіздік комитеті Павлодар облысы бойынша басқармасына 16 жыл бойы басшы болған арнайы қызметтің облысымыздың алғашқы генералы Смағұлов үкімет Смағұлұлы атындағы көшенің ашылу салтанатына қош келдіңіздер. Арнайы қонақтар, генерал-майор үкімет Смағұлұлы Смағұловтың атына көше беру рәсімі ашық деп жариялаймыз. Қазақ топырағында халқына қызмет етіп, елінің есінде қалған тұлғаларды көп болған. Бұл да сол жалғасты іздеді. Осындай тұлғалардың бірі өзінің адами қасиетімен, білімділігімен талмай еткен еңбегінің арқасында сый құрметке ие болып, еліміздің өткен ғасырдағы 70-80 жылдары мемлекеттік қауіпсіздікті қамтамасыз етуге үлесін қосқан, әсіресе өнеркәсіптің жоғары қарқынын дамыған кезінде алғашқы генерал атанған сондықтан меніңше бүгінгі ұрпаққа үлгі келешекке. Мы сегодня работаем с генералом Смагуловым в течение 15 лет. Он был принят на работу в 1974 году. Я с ним познакомился в 1974 году, когда меня оформил в это время. Тогда он он всегда был корректным. Он очень программный, очень хорошо разбирался на литературе. Мне довелось делать у него дома кабинет. Это кабинет у него полностью был закрыт книгами. В Казахстане было всего два департамента первой категории. Это Карагандан и Алматы. И сделали нас так. Это благодаря труду и усилиям, которые проводят у нас. Значительный, серьезный вклад в деле обеспечения государственной национальной безопасности. Он практически стоял у истоков формирования казахстанской спецслужбы. И будущие продолжатели его дела будут свято чтить полностью. Алматының тарихында, облысының тарихында үлкен дәрежеге жетіп, генерал-майор атағын алып аталды. Мен Смағұлов дегенде мұнда көп әріптестер бар. Оқиға жүзеге асқанымен құттықтаймын. Бірегейі, үкімет Смағұлұлы біздің еліміздің мақтанышы, халқымыздың тұңы. Орысының адал еңбегі, орысының әдәмі үлкен дәрежеге жетіп, үлкен шерпенге ие болды. Елі барда ер атаусыз қалмайды деген болса, неге бүгін соның айғағы беріліп отыр, көріп отырмыз. Зрелости гражданского общества и торжества социальной справедливости. Название одной из центральных улиц имени генерала Смагулова – это очень важное историческое событие. Сегодня, к сожалению, у нас псевдогероев немало, вклад которых в дела государства и общества весьма сомнителен. Что касается Ухмед Смагуловича, он как жена Цезаря вне подозрения. Он чист, как правда. Нет, генерал-майор, работавшего в нем и живущего по настоящее время, расценивает это событие как историческое для жителей нашего региона. Я хорошо помню Павлодар еще с начала 50-х годов, когда на улицах появился первый автобусный маршрут, вокзал, затон, курсировавший жителей в период освоения Целины.
а уже в середине 70-х превратился в крупный индустриально-промышленный культурный центр. Во время службы Смогулов соответственно зарекомендовал себя не только как грамотный умелый специалист, опытный руководитель, но и общественный деятель, являвшийся образцом для своего окружения во всех проявлениях. Генерал Смогулов көшесін ашу құрметті Қазақстан Республикасы ұлттық қауіпсіздік комитеті Павлодар облысы бойынша департаменті бастығының бірінші орынбасары полковнигі Қайыров Нұрлыбек Қондығұлына және үкімет Смағұлының қарындасы. Сестра, но она не смогла заболеть. Вот. Здесь, значит, также вместе с ними присутствует Кайжан Смогулов, Махметович Смогулов, Оскар Махметович Смогулов. Вот. Очень рады сегодня, такой торжественный день, такое событие. Мы все очень рады, гордимся и благодарим всех вас, кто не забыл, помнят. Помнят и чтят труды моего брата Смогулова.